Қасиетті қазақ топырағында көненің көзіндей сақталған киелі орындар. Жалпы адамзат құндылықтары ретінде болашақ ұрпаққа сан ғасырлар сырын ақтарып, өткеннің өнегесі мен ұлылардың ұлағатымен таныстырып отырады. Күнтізбеден талай керуен жылдар көші өтсе де, ешқашан ескермейтін тарихи жәдігерлер өскелең ұрпақты алтын тамырына жақындатып тұрады. Сан ғасырлық тарихы бар киелі орындар адам баласының жан дүниесінің рухани нұрландырады. Қазағымыз қасиет тұтқан осындай тарихи орындардың бірі Маңғыстаудағы Бекет ата жер асты мешіті жөнінде айтамыз. Тарих беттерінде үңілсек, әулие халық батыры Абыз Көреген ағартушы, сәулетші Бекет ата Мырзағұлұлы 1750 жылы Жем өзені бойында Маңғыстау өңірінде туып өскен. Бекет атаның білімдарлық, батырлық, әділдік, еңбексүйгіштік, абыз көріпкелдік қасиеттері өз дәуірінде ерекше елге жайылған. Халық айрықша қадірлеп, әулие тұтқан Бекет атаның өмірін, әулиелік қасиетін ерекше ықыласпен әңгімелеп, ұрпақтан ұрпаққа ұластырған. Аңыз бойынша 18 ғасырдың екінші жартысында өмір сүрген Бекет ата 14 жасында өзі қастерлеп құрметтеген Дана Шопан атаның мәйітіне тағзым етуге келген. Үшінші түні Шопан ата жас жігітке оқы деп аян берген. Әулиеден аян алған жас жігіт алыстағы Хиуаға аттанып сол жердегі медреседе білім алды. 40 жасқа келгенде әулие Бекет ата сопы болып, балалардың сауатын ашқан. Өзінің өмір жолында әулие Бекет ата көптеген жерде болып, Маңғыстауға қайтадан оралады. Ел арасындағы даулы мәселелерді шешкен кезде ол екі жақты келісімге тез әкелетін даналығын көрсеткен. Бекет ата өзінің діни өсиетінде діндар адамдарды шындықпен өмір сүруге, адал болуға және қайырымдылық жасауға үйреткен. Ол халық есінде қалмақтарға қарсы ұрыста ерлік жасаған жауынгер ретінде де қалды. Деректерге қарағанда әулие Бекет ата шамамен 1813 жылы өмірден өткен. Ол өзі салған жерасты мешітінің жанындағы Оғланды шатқалында жерленген. Аңыз бойынша Бекет ата әр жерлерде 4 мешіт салған. Олардың бірі Маңғыстаудан алыс емес жерде, Оғландыда орналасқан. Екіншісі Бейнеуде, үшіншісі Жем өзені бойында, ал төртіншісі Арал жағасында, Баялыда орналасқан. Бекет ата жерасты мешіті Маңғыстау облысының Оғланды жерінде орналасқан. Бұл діни сәулеттік ескерткіштің 18 ғасырда салынған. Бекет ата мешіті маңыздылығы жағынан Қожа Ахмет Яссауи кесенесі сияқты киелі орын болып саналады. 200 жылдан бері осы жерге әулиенің рухына тағзым ету үшін жұрт жиі келіп жатады. Оғландыдағы мешіт биік жартастың орта қабатында салынған. Ол кертпешімен бұта қалың өскен терең қойнауға түскен. Оның сатысы мешітке кіреберістің алдында салынған шағын алаңға апарады. Бірінші жай, күмбез тәрізді төбенің орталығында тесілген терең жарық саңылаумен жарықтандыратын вестибюль. Вестибюльдің батыс жағындағы оңтүстік қабырғасында михрабы бар намаз залы, ал оңтүстік шығыс жағында 2 жай орналасқан, оның біріне Бекет ата жерленген. Мешіт вестибюлі жобасы бойынша дөңгелек болып табылады. Диаметр шамамен 4,5 метр. Төбесі тегіс күмбездің формасына ие. Жалпы айтқанда ішкі көрініс қазақтың киіз үйіне ұқсас. Оңтүстік батыс қабырғасында михраб текшесінің бар болуына қарағанда бұл намаз залы болып саналады. Батыс жағынан оған сопыға сәйкес еденнің деңгейі бұрыш пилондардың артында жарты шеңбер жай жанасады. Осы бөлменің таралу кіреберісі оны шығыс жағынан жанасатын 4-ші бөлмемен біріктіреді. Жер асты мешіттің ерекше акустикасы таң қалдырады. Барлық бөлме ішінде оқылатын намаздар анық естіліп тұрады. Есік ашық болған кездің өзінде өкпек жел жоқ. Сопы Бекет ата физикалық заңдарды да интуициялық сезіммен меңгерген деуге болады. Ғалымдардың батыл болжамы бойынша Бекет ата мешіті обсерватория сияқты болып, әулие сол жерде аспан денелерінің қозғалысын бақылап отырған. Бұл оған қатты қысты, қапырықты ыстықты, нөсерді алдын ала болжауға, жайлауға көшу уақытын белгілеуге мүмкіндік берген. Оғланды шатқалының шыңында көк күмбездері бар үй деп аталған зиярат етушілерге арналған үй орналасқан. Бекет ата қорымы рухани, тарихи және сәулеттік ескерткіш болып табылады.